Қосшы қаласындағы Лесная Поляна тұрғын алабының тұрғындары көпқабатты үйдің жоғарғы қабатына су мүлде көтерілмейді. Оған қоса электр қуаты да екі күннің бірінде өшіп қала береді деген жан айғайын айтып, бізге хабарласты. Жарықсыз үйде бүк түсіп жатқан көпшіліктің шағымын Райхан Балтабай тыңдап қайтты. Бүгін Қосшыдағы Лесная Полянаға келдік. Тұрғындардың айтуынша мұнда су мен жарық жиі өшеді. Бұқараның мұң-мұқтажын жеткізу үшін жауаптыларды да шақырдық. Олар не дейді екен? Бірінші этажда тұрғасын менде напор жақсы. Но бірақ төртінші, бесінші этажға напор өте нашар. Постоянно об этом только люди дают заявки. Еле-еле вода бежит. Сапасы өте төмен. Өте төмен. Шашты жусаңда, шашыңды ашпайды. Смесителді біз жылына бір лет міндет түрде ауыстырып тұрамыз. Өйткені ана судың соншалықты төмен, жаңағы сапасының төмендігі жеп қояды, ана смесителдер жеп қояды. Постоянно приходится воду брать рядом с улицы, ну, с этих, с аппаратов воду. То есть супруга вынуждена ходить воду брать с аппаратов. Пятый этаж. Воды постоянно нет. Ни утром, ни вечером. Сколько раз душ заходила, все проблема. Лесная Поляна тұрғын алабындағы су мәселесі бірнеше жылдан бері шешілмей келеді. Тұрғындардың айтуынша, биылғы жаздан бері су құбырларында апаттар жиілеген. Аптасына бір лет десем өтірік айтпайтын шығармын. Айына бір екі рет авария болып тұрады. Иә, авария деп түсіндіреді. Авария жиі болып тұрады бізде. Содан жаңағы су тоқтап қалады. Наразы топқа мән-жайды түсіндіру үшін Қосшы су мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының басшысы Ерғали Ділдәбек те келді. Оның айтуынша, Лесная Поляна тұрғын алабындағы 42 үйдің 41-і мүлік иелерінің бірлестігін құрған. Сол себепті құбырлардағы ақауды тұрғындар өздері қалпына келтіруі тиіс. Біз биыл бірінші рет, соңғы 10 жылдың ішінде болатын шығар, бірінші рет бүкіл Лесной Поляна-ның бүкіл қаладағы барлық тұрғын үйлердің барлығын аралап, толық ревизия жасап, барлығына предписание жазып бергенбіз. Кімге қандай жұмыстар істеу керек? Бір жерде фильтр ауыстыру керек, бір жерде задвижка ауыстыру керек, бір жерде фильтрлерін тазалау керек, манометр қою керек. 90% ол жұмыс жасалды, 10% ол жұмыс жасалмай қалған жерлер бар. Сол үйлердің көбісінде проблема. Ол проблеманы осы үйдің өзі шешу керек. Біз Лесной Поляна-ның водопроводы барлығына бірдей. Жеке-жеке домға әрқайсын тартылған водопровод жоқ, общий магистральный водопровод. Судың қысымы барлық жерде бірдей, сыртқы магистральный сеттерде. А үйдің ішінде әрқайсы әртүрлі. Неге? Өйткені жаңадай жұмыстар жасалынбаған. Лесная Поляна тұрғын алабының тұрғындарын алаңдатқан өзге де бірқатар мәселе бар. Ол жиі өшетін жарық пен қоқыс шашектерінің аздығы. Мынау лампочкалар түгел бәрі жанбайды. Кешке біздің балалар, мен апарып тастадым, екі немерем бар, екінші класта көбі ата-аналар жұмыста болады тағы, қап қараңғы болып тұрады. Бұл месяц обязательно отключение есть. А люди, именно в воскресенье, выходные дни, когда люди хотят постираться, хотят помыться. Электричество, да, также постоянные перебои. Постоянные частые перебои. По 4-5 домов на один мусорный бак. Всегда мусор тола. Только брю керсе, мусор тазалайды. А так всегда полный. Просто сыртқа шығып тұрады мусор. Қосшы қаласы әкімінің орынбасары Әлихан Қуатбековтің айтуынша, Қосшы қала статусын алғалы қоқыс шығаратын мердігер компанияға заңды түрде конкурс өтпеген. Сондықтан заңды тариф те бекітілмеген. Бір ай бұрын бұл мәселе шешімін тауып, мердігер компания конкурсқа түсіп жұмысқа кірісіпті. Тарифті заңдастыру, қоқыстардың барлық нормативтік документтерін, құжаттарын қалпына келтіру, соған 3 айдай уақыт кетті. Бұған дейін Қосшы қаласында бірде-бір нормативтік құжат болмаған, тариф бекітілмеген. Міне осы мәселелер түгелден шешілді. Соның нәтижесінде біз конкурс жариялап, тамыз айында, 42 айының басында қоқыспен айналысатын мекеме анықталды. Бүгінгі күні олар ерісімен шартқа отырып, халыққа қазір осы сентябр айынан бастап, осы қазан айының қазір осы 15-нен кейін халыққа енді келе бастайды.
ақы төлеу. Ақы төлеңгеннен кейін олардың да жұмыстары жақсарады. Бір ай енді официально жұмыс істеп жатырмыз. Үш ай өзіміздің қаражатымыз жұмыс істегенде, қазір қаражатымыз толықтырып, енді қоя бастаймыз. Жылдың аяғына дейін договормен, осы жылдың аяғына дейін 50 контейнер қойылатын болады. Негізгі осы күрделі мәселелер бүгінде біздің өз қарауымызда, оның жолдарын білеміз. Соған сәйкес қаражатты облыстан, не болмаса республикадан өзіміздің ішкі бюджеттің есебінен келесі жылға нақты жоспарларымыз бар. Лесная поляна тұрғын алабының ортасындағы мына аллеяға жиналған бұқараның үні әкімдіктегілерге жетті. Жауаптылар жақын арада су мен жарық беру қалпына келіп, қоқыс шашықтерінің көбейетінін айтты. Бізде бұл уәде сөз жүзінде қалмайды деп сенеміз.